Короче, досым, ха, жақсы қылды, иә. Нұрасылдың үйін бедрокпен қоршап тастап, енді ол как тұрған соң ше, ема, в шоке болатын шығар, иә. Иә, иә, досым, тура сондай болады ғой. Бля, күлкім келіп жатыр ше Нұрасылға. Бірақ досым, шығып кеткен соң не істейміз, ол бізді айырып тастамай ма? Шыға қоймас, ей. Шықпайды, шықпайды, шыға алмайды өйткені. Бедрокты қалай сындырады? Ё-моё, ұйқымнан тұрайыншы, ё-моё. Грядка жинау керек қой, ё-моё. Тұрып бір-екі грядка жинап қайтайын, ё-моё. Мә, сағат неше болыпты? Ох, 8 болған ба, ё-моё. Ұзақ ұйықтаппын. Ей, заттарым қаяқта? Жынды ма? Заттарым қаяқта, ё-моё? Мені біреу тонап кетті, ё-моё. Далаға шығып көрейінші. Ей, чё-то менің түсім ба мынау? Ей, ұрып көрейінші басын. Ах, түсім емес. Қуама, өзім шымшылап көрейінші. Айбай, ей, жаман ашытады. Ей, жынды ма, мынаны кім істеп кеткен, ё-моё? Ей, жительдер! Жительдер, құтқарыңдар! Жительдердің ешқайсысы жоқ бүгін ауылда, демалысқа кеткен шығар. Ей, жынды ма, қайсысы істеген, ё-моё, кім тапса. Бля, достар, короче, комментарийға жазып кетіңіздерші, кім істегенін, ё-моё. Мынаны қаншама күн сындырсаң да сынбайды мынау. Мә, айырам ше, кім болса да. Мә, не істеймін енді, ё, не істеймін, не істеймін, ойлан, ойлан, ойлан. Ойлан, ойлан. Айтпақшы, айтпақшы, мен не істесем болады, айтпақшы, ё-моё. Мә, дым затым жоқ. Дым істей алмаймын, ё-моё. Мә, видеоға амандасып кетейінші, ё-моё, қуаман аналарың. Короче, хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен Нұр KZ, қалайсыздар? Короче, достар, азанымен тұрсам, мынау бедроковый қабырғаның ішіне мен қамып тастаған, достар. Бедрокпен үйімді қоршап тастапты жительдер ау соны істеген. Мә, кім болса, кім екенін білсеңіздер, достар, комментарийға жазып кетіңіздер. Короче, кім екенін білсем ше, айырам ше сол адамды ше. Мә, жыныма тиді ше, қайсысы сол маған шүйлігіп жүрген. Кім екенін тапсам, достар, айырам ше, ё-моё. Айтпақшы, достар, болмайды екен ол жоспар, достар. Мә, жительдерден көмек сұрайықшы. Звондайшы жительге. Алло, житель, чё там, қалайсың? Чё там, Нұрасыл, өзің қалайсың? Жительдер, сен ба, сендер ма мынау менің үйімді бедрокпен қоршап тастаған? Қумашы, Нұрасыл, біз демалыста жүрік қой. Қойшы, житель, демалыстасыңдар ма, не? Иә, иә. Онда кім істеді, ё, басқа ауылдың жительдері істеді ау сол житель, иә? Қойшы, біз демалып алдық, давай. Давай, мақұл. Достар, сол басқа ауылдың жительдері істеді ау, иә? Мә, мен танитын бұрында екі житель бар еді ше, солар мені жақтырмайтын вообще. Мә, айтпақшы, ё, қазір шықсам ше, кім болса да айырам ше. Мә, жоспар керек маған, тез-тез бол, ё-моё. Айтпақшы, мынаның үстін істемеген сияқты ғой. Тез-тез мынаны. Айтпақшы, маған бір-екі крафт жасап алайыншы. Мә, үйімді сындырып тұруға тура келеді енді, достар. Үйімнің бүткіл қабырғасын сындырам енді. Мынау үй мына жақтан шығу үшін. Ой, мә, қуады, иә. Кім істесе де енді аямаймын ше бұдан кейін. Ұрам, ё-моё, әбден. Мә, ё-моё, тез-тез, достар, кирка жасап алайыншы, ё-моё. Ей, а, ойбай. Майнкрафтта көп выживать етпегелі крафттарды ұмытып қалыппын, достар. Бір меч на всякий случай. Болды, достар. Енді төбені, достар, қазып көрейік, ё-моё. Не болып жатыр екен төбеде? Бедрок жоқ шығар деп үміттенемін енді. Бля, төбесін де бедрокпен жауып тастаған, ё-моё. Мә, енді жоспармен шығу керек маған. Мә, қалай шықсам болады? Айтпақшы, мынаның астында бір заттарым бар еді менің ше. Оппа. Кім біледі, дос? Ешкім білмейді, достар, бұны. Өзім ақ білемін, короче. Ол жаққа на всякий случай бірдеңке болып қалса деп жасырып қойған көп затым бар еді негізі ше. Қайқа кетіп қалған оның бәрі? Меч дегендей, кирка, лопата, топор бүткілін жасырған. Менде как қолымда лопата бар, не істесем болады? А, айтпақшы, жердің астынан шығуға болатын еді ғой. Қалай есіме түспеген бұл жердің асты, ё, бағана бері осының үстінде жүрмін. Тез-тез, ё-моё, жердің астын қазып шығып кетейін, ё-моё. Әка айырам ше, қайсысы болса да. Ё-моё. Е, досым, анау жердің астынан шығып келатыр, ё-моё. Е, қуасың ба сен, ё-моё, дұрыстап жаппайсың ба, ё-моё? Е, досым, білмей қалдым, кешірші, ё-моё. Е, қаштым мен, қойшы, кеттім мен, өзің бірдеңе қыл. Е, досым, кетпеші, өтініш, кетме. Е, досым, қайт бері. Ё-моё, әйтеуір шығып келе жатырмын, қазір шығайын, ё-моё. Айырам, ё-моё. Қазір шығайын, қайсы житель екен, ё-моё. Е, бері келе, сен, сендер ма, е, бері кел. Айырам. Ма, сен ба, е? Е, Нұрасыл, кешірші мені, ё. Нұрасыл, мен білмей қалдым оны. Е, қалай білмей қаласыңдар, қуасыңдар ма сендер, ё-моё. Ананың ішінде ауа аз ғой, е, өліп қалайын дегенсің ғой. Е, ана қуасыңдар ма, ё-моё, короче. Е, сен житель, короче, қасыңдағы досың қан. Е, ол қашып кетті, Нұрасыл, кешірші, өтініш. Е, қалай кешіремін, ё-моё, мынандай істеріңді? Ма, е, қуасыңдар ма сендер де, сендердің де үйлерің біреу сөйтіп жасап кетсе. Жылайсыңдар ғой мэрге айтып. Бергендер енді. Ауылдарыңның мэрлеріне айтып берейін ба осы істеріңді? Нұрасыл, өтініш, айтпай ақ қойшы, өтініш. Онда қазір сені жазалаймын, житель, ё-моё. Жазасыз кетпейсің. Түсіндің ба, житель, ё-моё? Қазір күте тұр, ол жақта қашып кетсең, айырам. Күте тұр, ё-моё. Қазір, достар, бұны бірдеңке қылармын. Оңбай жазасын беремін. Жительдер келгенше ауылды дұрыстап қоямын енді, достар. Мына жақтан гравий қазып алайық та. Не екенін біліп тұрған шығарсыздар. Бері келе. Е, Нұрасыл, өтініш, өйтіп істемеші. Ё-моё, қазір көрсетемін, житель, үйімді істемей жатып ойлануым керек еді. Короче, житель, мә саған. Ах, Нұрасыл, ойбай, көзіме кірді, ё-моё, қойшы, Нұрасыл, өтініш. Короче, житель, менің үйімнің бедрогын алып тастайсың, түсіндің ба, бір өзің? Я, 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 досым шақырып келіп екеуміз алып тастаймыз. Досың келсін, оны ұстап алып айырам ше. Короче, мә саған, мә саған, ё-моё. Е, Нұрасыл, шығаршы, өтініш. Не болды, житель, чё там, не болды? Е, ё-моё, мынау жынды ма? Кірешке, ё-моё. Е, Нұрасыл, үйіңнің бедрогын алып тастаймын, өтініш, тимей ақ қойшы. Е, бола, мен видеомды аяқтап келемін дегенше алып таста тез-тез. Болды, болды. Ё-моё. Ё-моё, осымен видеоны аяқтайыншы, достар, короче. Мә, жыным жаман шығып жатыр, достар. Короче, сіздермен болған мен Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Қош сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша.